Алдағы 5 жылда ауыл халқы тұрғындарының қосымша табысы 300 миллиард теңгеге дейін жетеді. Бүгін ауыл шаруашылығы министрі Асқар Мырзахметов агроөнеркәсіп кешенін дамытуға арналған жаңа бағдарламаны таныстырды. Құжат 500 мың ұсақ шаруашылықты кооперативтерге біріктіріп, дайын өнім шығаруға мүмкіндік бермек. Нәтижесінде ауыл шаруашылығы өнімдері 30%-ға ұлғайып, 1 триллион теңгенің тауары өндіріледі. Ал олардың экспорт көлемі 17%-ға ұлғаяды. Бұл жерде айту керек, қолданыстағы субсидия беру ережесі жүйесі жоқ деп айтуға болмайды, әрине жүйе әрине бар. Бірақ биылғы жылы мына субсидияның сол әкімшіліктермен дер кезінде бермеген бірден бір себебі, өз өзіңіз білесіздер, биылғы жылдың басынан бастап мынау бір гектарға берілетін субсидияны тоқтатып, оны басқа субсидияға ауыстыру жөнінен шешім қабылданған болатын. Бірақ тауар өндірушілердің көбі осыған байланысты әртүрлі пікір айтты, соның ішінде наразылық айтылған болатын. Міне осының бәрін ескере отырып, біз биылғы жылы осыны тағы да мұқият қараймыз. Қараудың қорытындысы бойынша сосын соңғы шешімді қабылдаймыз деп айтқан болатынбыз. Еңбек етемін деп білек сыбана кіріскендерге шағын несиелер оңайлатылған жолмен беріледі. Ұлттық экономика министрлігі жыл сайын 2,5 мың азаматқа қарыз беруді жоспарлап отыр. Енді ғана тәй-тәй басқан іскер болса, кепілдіктің көлемі шағын несиенің 85%-ын құрайды. Ал алпауыт тіс қаққандарға 50%. Здесь больше будет увязано с направлениями. Жаңа кәсіпорындармен жұмыс істеп тұрған бизнесті кеңейтуге 6%-дық сыйақы мөлшерлемесімен 16 миллион теңге шағын несие беріледі. Оператор даму кәсіпкерлікті қолдау қоры. Шағын несиелер екінші деңгейлі банктер мен шағын қаржылық ұйымдар арқылы жүзеге асады. ОБТ-дан сүрінгендерді де үкімет жарылқамақшы. Тамара Дүйсенова таныстырған өнімді еңбекпен қамту және бұқаралық кәсіпкерлік жобасы осыны көздейді. Мәселен, тесті тапсыра алмай қалған түлек 15 пен 24 жас аралығында тегін жұмысшы мамандықты оқып шығады. Берілетін мерзімі 2,5 ай уақыт. Айта кетейік, әлеуметтік жағдайы нашар отбасыларға бірінші кезекте шенділердің назары ауады. Бұл уақыт ішінде талапкерге шәкіртақы төленеді. Мұндағы мақсат бұқараны жаппай оқыту. Елімізде жоғарғы білімі жоқ азаматтарды жоқтың қасы ету. Айжан Шымшедин, Бауыржан Қажықанов, Алматы телеарнасы, Астанадан.